Байланстың жаңа мүмкіндіктері. Өңірдің үш ауылындағы пошта байланысы бөлімшелерінде интернетке шығудың тегін қоғамдық пункттері іске қосылды. Жаңашылдықпен тілшіміз Мағжан Ахмаянов танысып қайтты. 2010 жылы ашылған Якорь ауылындағы пошталық байланыс бөлімшесінде бүгін ерекше күн. Мұнда интернетке тегін кіру пункті іске қосылып жатыр. Пилоттық жоба ел көлемінде жүзеге асырылуда. Біздің облыста үш елді мекенде Якорь ауыл, селолық ауылдық округы, Благовещенка ауылдық округы және Советское, Мағжан Жұмабаев ауданында үш жерде осындай бөлімшелер ашылды. Ауыл тұрғындары мемлекеттік көптеген сайттарға тегін шыға алады. Олар Ақорда сайты, облыс және аудан әкімдерінің сайты, құқық қорғау органдарының және де мәслихаттардың, не болмаса мәжілістің, Нұр Отан партиясының сондай-ақ барлық басқа да қоғамдық ұйымдардың, партиялардың сайттарына тегін кіруге болады. Қазір Қазпошта бөлімшесінің қызметкерлері байланыс сапасын тексеріп жатыр. Желінің ар жағында Ақтөбе облысынан Қазпошта акционерлік қоғамының басқарма төрағасы Бағдат Мусин байланысқа шықты. Жалпы мұндай жаңашылдықты 3000-нан астам халқы бар якорьлықтар қуанышпен қабылдап отыр. Әрине, мұндай пункттердің пайда болғаны жақсы. Туысқандарымызды көріп, әрі сапалы байланыс қызметі арқылы хабарласып қаламыз. Мен поштаға жиі келіп тұрамын, зейнетақымды аламын. Енді міне жаңа қызметтер пайда болып жатыр дейді. Ол әрине жақсы ғой. Бүгіндері өңіріміздегі 88 елді мекенде Қазпоштаның бөлімшелері жұмыс істейді. Солардың 54% автоматтандырылған. Алдағы уақытта интернет арқылы тегін қоғамдық байланыс пункттері өзге ауылдарда да пайда болады деп жоспарланған. Мағжан Ахмадина, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.